Жаз маусымде хауа райының сып кетуі менен халықтың ағын суларда шомылуға болған талабы артады. Бұндай пайтта қауіпсіздік қағидаларына әмел қылу, арқандай бақытсы жағдайлардың алдын алуда оға да ахметлі. Сонықтан да айрықша жағдайларды болдырмау мақсетінде халық арасында түсіндіру, үгіт-насихат жұмысларын көплеп әмелге асыру, шомылу қадаған етілген жерлерде рейдлерді шіркеместіру талап етіледі. Сондай лажылардың бірі Тақтакөпір районы ішкі істер бөлімі, Милли гвардия, медицина қызметкерлерінің қатынасуында аймақтағы Дария бойларында өткерілді. Бұл орларда жаз айларында шомылуды қалеушілер көп болады. Тілекке қарсы тарау өкілері тарапынан түсінік қамнескерту жұмысларының алып барылуына қарамастан қадаға нетілген орларда шомылып атырған пұқараларда жоқ емес. Қарақалпақстан Республикасы айрықша жағдайлар басқармасының хабар беруінше осы күнге шекем республикамызда суға кетіп қайтыс болғандар ұшыраспақта. Демек бейбаха байлығымыз болған өміріміздің қауіпсіздігін тәмілеу өзіміздің қолымызда.